Кеше Ташкентке барып кел. Кайсыңыз естиңиздер Өзбекстанга ЛГТ барып билген истеп кетти деп. Эч ким естиген жок. Естигендерimiz бирең сарак. Бирок туура осындай белдер шубур көшөгө чыккан. Булар бүкүл соткуну жыйнастырган, бүкүл әлеуметтик желини кыскан, камера устаган адамды кууган. 11'de çoğulğamız degen yerinde 8'de var turgan jigitler. Altına kegen, şaşı boyalgan, közü boyalgan, tili salaqtagan, burnuna sırğa taqqan bellerdin bärin şetine ustap turup urganda. Biraq eşkim onu maqtap jariyalagan jok. Eşkim körsetken jok, olar maqtan üçin istep atkan jok. Osınday kalkın körüp turup, biligi emin erken söylep atırdan, 100 yılga deyin bizge LGBT kirmeydi dep atır. Kerisinşe biz sonday adamdı körsek, Özümüz deportasiya jatap, barsında Amerikasında, barsında ömür sürgüsü kep bara jatsa. Ne üçin olar ketpeyt, ötkeni biz özümüzdün üyimizdün aynalasında kalkıp ketkenimizde bärimiz. İmam degen söz, meşitte oturgan, vağız aytıp oturgan kişi emes. İmam degen söz, siz üyde balanızga, äyelinizge, tuuskanınızga imamsız. Solay cevapsız. Kaşangı sizdin bala şağanızdın tärbiye üçin, Kaşangı sizdin kızınızdın oramalı üçin, Kaşangı sizdin vaksinanız üçin, imamlar şapkılay berip, bolmasa jamaattın jigitler jügüre beri berip, ne üçin? Osu dastarkanga mine, jamaattın jigitleri, korlardın bawırlar akça saldı. Ne üçin solar gana bayımdau kerek sizdin üyiñizdegi balañızdın jağdayı? Ya akesiz go bäriñiz erkeksizler go, erkeksizler go. Sarıagaçta 100 jigit bar dep esepteyik, turup beretin 100 jigittin artında 100 jigitten bar. Sayranda solay, Arısta solay, Tülkübaста, Bäydibekte solay. Biz megapolis bolgan soñ bizge endi kirgeni kirgen. Batısta keled, azgındıkta keled. Mınanday zañ esittiñizder mi? Pedofilde jındı dep esepteп, onu jasadan kutkarat. Osu da estigisizdir mi? Osu zan kele jatır. Äli köz görüp kulak estimegen neşe türlü zan keled. Ne üçin? Ütkeni kalkı makıldap tur, kalkın döp atkan jok. Kimge senedi artında turatın kalkı jok koy. Taksiye oturganımız sayasattaydamız, patşan jamandaymız. Ne üçin? Patşa jaman bolsa ne üçin la toktuk? Bul LGBT batıstın bälesi keşe çıkkan närse emes. Ol pälen 20 jıldan beri bizdin elge Tapsırlık gelip jatkan tapsırmalar bizdin bilikteki kibir bilikti başlardın arkasında beri karay ötpey turgan sol. Osun şaşıdak geldi olar da. Endi artında kalık 42.500 bolsa mitingke çıkat. 21.500 bolsa mitingke çıkat. Al azgındık zan kese eş kim ün jok. 18 milyon kalktın töbesinden karap turgan adamga kim köp körünet? Müslümandar mı LGBT mı? Kazır ayelder köp körünüp tur 18 milyonun töbesin karagan başçılardı tüsünükşi. Erkekler jok şimdi. Ne üçin feminizm? Ne üçin matriarhat? Ne üçin erkektin bağası tömen 18 milyonun töbesinden karagan kezde tek ayelder aykaylap tur. Erkeklerdin ünü jok. Tığılıp sadaka bergenimizi savap dep jürmiz. Jariya kılayık. Akır jaksılık taratu, jamandıktan tiyu bizdin mindetimiz, paygambarımız salsamdan kalgan sünnetimiz. Ең қымбатымыз Мекке еді, Меккені жапты. Қымбатымыз мешіттер еді, мешіттер жапты. Ең намазымыздың туралығы саптың түзілігінде сабымыздың арасын ашып тастады. Енді не керек енді, не керек? Үйлеріңізге кіріп, әйеліңізді қойыңыздан тартып алып, балаңызды көзіңіз шөру керек па? Осы ауылдарға жеткізейік, мен сіздер сүйтіп жатырсыздар деп жатқан жоқпын. Сіздердің аудандарыңызға, тыныш жатқан ауылдарға ешқандай бейғам, Мына заңның бәрінен хабарсыз жатқан жандарға жеткізейік деп айтып отырмын. Аналар айып етпейсіздер. Мен бәріңізден жасым кіші шығар. Бірақ енді жасым кіші дейтін кіші емес. Қартайды қай қойладық деген сөзді Абай 40 жасында айтқан. Мен қазір 33-темін. Біз 2 жылдан кейін ақсақал болуымыз керек елімізге. Аллаға шүкір. Өздері де осы жерде отыр. Әр ауданнан ашық жарқын осындай кездесулер өткіздік. Қолдап тұр. Не үшін қолдайды? Өйткені нақты ақпарат жетіп жатыр оларға. Енді кеше біреу айтады, мына тықылдататын ойыншық үшін дейді. Осыдан жамандық көріп жатсыңдар ма? Немене деген майдаланып кеткенсіңдер? Осыны ойнайды да тастайды ғой мусорға.
Ел сояқа дейін майдаланып кетпеңдерші деп атырды бізге. Майдаланайық. TikTok'ы бар ма, ояқа кірейік. Біз осы жердегі 400 жігіт жақсылық жасап жүргенімізге, Шымкенттен шықпағанымызға, бәрі қазақ екен, бәрі күшті екен деп жүрміз. Олай емес. Шымкенттің шекарасын сәл шықсаңыздар, қазақ таппай қаласыздар. Дәстүрдің көбісі батыста қалып кетті. Ана кейбір үлкен дәстүрлеріміз арқада қалып кетті. Болды. Осы үш елге барғанда қазақтықты көріп жүрміз да, бізді қазақ күшті деп жүрміз. Олай емес. Олай емес. Жасап жүрген жақсылықтарыңызға Алла жар болсын. Бірақ осына барынша жан-жаққа таратайық. Кеше мысалы 29-ындағы бір тірлігіміз үшін бүкіл Қазақстан Шымкент деді. Бүкіл ақындар жылап кетті Шымкент деп. Осыған алданып, ары қарай тындырыс қалып кетпейік. Біз бір ешкімді көтеріліске шақырып атқан жоқ, біз кеше әкімшілікке заңды түрмен 2,5 мың қолмен бардық. Ал 2,5 мың қолдың орнында 10 мың қол тұрса, бұлар кім деп сұрайды ғой, бауырлар. Сол үшін бәріңізге Алла жар болсын. Осы жиынға сәл де болса үлесін қосқан, ниеттес болған бауырлардың бәріне Алла жар болсын. Шынымен көзден жас шыққанша қуандық. Талғат ұстаз айтты, біз шақыра берейік, бірақ көресіңдер осы жиында 400-ден аса жігіт болады деді. Сол үшін баршаңызды бірлікке шақырамыз. Кім қай жақсылықта жүрсе де, қай қордың басында жүрсе де, соған қолдау көрсетейік. Біздің садақамыздың датамы төмендігі 100 теңге болса да садақасы аш болады да. Ал олар екі қатынға осы жарнамасы үшін миллиондап ақша беріп жатыр да. Кешегі ана ойыншықтарды сол екі қатын ойлап тапқан жоқ. Инстаграм түген солардікі, олардың артында мың адам тұр. Google деген программаның бетіне қараңыздар. iPhone'ның ана сторис кіргізетін жеріне қараңыздар. Әйел, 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 кемпір, әйел, әйел қолдарында бөпе осындай суреттерге дейін кіргізіп жатыр да. Ал бізде осындай майда тірлікке келгендегі, майда тірлік қой ол. Үлкен тірлікпен айналысайық деп жүрміз да. Кейде бауырлар бірлікке шақырғымыз келеді, бірақ бір сағаттық дастарханның өзінде қазір сабыр сақта отыр, тұрмаңдар деген әңгіме болып жатыр да. Бағана біреу күледі, екі қатын кеп бастарыңды қосып кетті ма деп. Баяғыда Керей мен Жәнібек деген екі қазақ хан бүкіл қазақты біріктіріп еді. Білмеймін, сондай майдаланып кеттік пе, біздің қазір басымыздың қосылуына екі бірдей азғын себеп болып тұр. Бірақ біз бұған күлмейміз, біз бұған шүкір етеміз. Мүмкін осы себеппен біздің көзіміз сәл де болса ашылған шығар. Сәл де болса ашылған шығар. Аллаға шүкір, Шымкент әлі бар екен. Баяғыда Шымкент десе аяқ тартатын барлығы. Естеріңізде болса, батыс пен Шымкент десе аяқ тартатын. Бізде үшінші мегаполис болды деген кезде қуанғандардың қатарында мен болған жоқпын. Өйткені мегаполистің ар шетінде ірі тақырыптар бар. Мегаполистерге кіру керек нәрселер ол біздің Шымкентке де келіп жатыр. Бұлар тапсырмамен келеді. Ар жағын білесіздер енді, араларыңызда әбден әңгіме қозғалған шығар. Бірақ бұл жерде бұл тасақтықтың мағынасы кешегі шыққан жігіттер өзіміз отырып шайшып атқан жоқпыз. Жан жаққа шақырту жібердік. Міне, Сарағаштан жамағат көріп тұрмын, Түлкібастан, Қазығұрттан, Сайраннан Алла жар болсын. Біз Шымкент мегаполис шығармыз, бірақ біздің қазақтығымыз әлі жан жақта жоғалған жоқ. Қазығұрттың қазақтары, мына Түлкібастағы таза ауаның қазақтары, біздің Сайрамның мына Сарағаштық бауырларымыз, қош келдіңіздер, біздің шақыртуларымыз қабыл алып. Енді Ордабасы да бар, енді кейбір аудандарда айтылмай жатыр, бірақ дегенмен міне Бәйдібек те жүр осы жерде, бәрін көріп жатырмын. Алла разы болсын. Енді біз бұл жерде туысқанымызды, ағайынымызды, таныс туысымызды шақырған жоқпыз. Барлығыңызға телефон шалған кезде бір әңгіме айтылды. Сіздердің елдеріңізден таңдап тұрып, міне 5-6 адам шақырып жатырмыз деген әңгіме болды, оны бәріңіздің іштеріңіз біліп отыр. Демек осы жерде әр ауданнан келген 5-6 жігіт сол аудандарына жауапты. Бұдан кейін біз дүние үшін ешкімге қарсы шыққан жоқпыз. Біз ақша сұрап әкімшіліктің алдына барған жоқпыз. Біз бір-ақ нәрсе сұрап бардық. Ұрпағымызды азғындықтан сақта, бала шағамызды. Батыстың бізге жаны ашымайды, біз өзіміз тірлік жасамасақ. Осындай өтінішпен ғана, осындай тапсырмамен ғана шақырып отырмыз сіздерді. Осы үніміз аудан-аудандарға жетсін.
Biz Şimkentte milyon balıktın içinde jutulup ketet dawısımız. Eşkim aş emes, kerisinşe osı jerde oturgan ar bir jigit muhtajdı kiyindirip, aşty tamaktandırıp jürgen jigittir osı jerde. Demek Allah'ın bizge kaz nazarı awıp tur. Bul jerde arak jok, şarap jok, şaytandın aŋgimesi jok, azgınnın wağızı jok bu jerde. Bu jerde imamdar söylep jatır, bu jerde elge aygılı ağalarımız söylep jatır. Endigi bir mesele, biz megapolistin içinde, Şimkenttin içinde tunşup kalmayık. Jan jaktan awdan awdan bol bizge kol uşun beriñizdir. Kazır awdan awdan awıl awılğa eşkanday bunday azgınlık şabuul jasalıp jatkan jok. Allah'a şükür. Odan kiyin olar beyhabar, odan kiyin olar tınış. Şırıldap atkan Şimkent ne üçin bükül azgınlık o jerge kelip jatır. Keşe aptasına eki ret jel turup ed, bükül kala şaykalıp ketti. Älsiz jerimizdiñ bäri tirap ketti. Kudayga şükür dep aittık. 29-şı mausımda kelgen eki azgınды biz quwup çıkmagan kezde ol jel olay turmaytyn ed. Mäng bülkü mümkün tarna da keletin ed. Mümkün basqa azaptar keletin ed. Arıs şarıldı dedik. Bükül jamaat sol jakka bardı. Mine arıstan da ağalarımız kep otur. Bükül jamaat sol jakka bardı, Allah razı bolsun. Jetisayda su tasqını bolup, bükül jamaat sol jakka ağıldı. Töle bide su tasqını bolup, bükül sol jakta. Temirlanda su tasqını bolup, bükül sol jakta. Bırak biz Allah'ın jiberген azaptarımen gana alısıp jatırmız da kazır. Oğan deyingi tirlikterşe, birevge sadaka bersek, mäz bolamız biz Allah'ın razılığını aldık de. Jok. Kanşa üyde bala şaga arzan uağızlardın, arzan nasihatlardın artında ketip jatır. Bağana 4-cü klasta balamdan suradım ben, okuşumdan. Ana tıkıldatatın oyuncuk ne oldu? LGBT'nin jalavı deyip. LGBT ne desem erkek ben erkek süyüset deyip. 4-cü klasın balası. Maskara koy maskara. Енді Аллаға саз шүкір, бұдан үлкен азаптар бермегеніне. Кейінгі азаптардың бәрі оның үстіне жүріп жатыр, ойланайық бауырлар. Павлодарда ғана шіркей талап атқан тауықта өліп атқан жануарлар, шіліп атқан басқалары, ана аралдағы қырылып кеткен 500 ірі қара мал, Маңғыстауда аштан өліп атқан, коробка жеп атқан түйелер. Алла қашан бірігет деп жатыр ғой бізді. Сол үшін бәріңізге Алла жар болсын. Осы жиынға сәл де болса үлесін қосқан, ниеттес болған Bağırlardın bärine Allah jar bolsun. Şın men közden jas çıkkanşa kuandık. Talgat ustaz aytty, biz şakıra bereyik. Bırak köresindir osı jıyında 400'den asa jigit bolat dedi.